Сәлем достар, сіздермен бірге мен Ерғали Арынов. Бүгін біз Паскаль бағдарламалау тіліндегі айнымалылар деген тақырыпта сіздермен бірге сөз қозғайтын боламыз. Сонымен біз бастаймыз. Достар, біз бағдарлама жазу барысында біз әртүрлі типтегі мәліметтермен жұмыс жасайтын боламыз. Яғни жалпы бағдарламаның мақсаты, негізгі мақсаты осы мәліметтермен жұмыс жасау, яғни мәліметтерді өңдеу болып табылады. Кез келген бағдарламаның негізі, основасы дейміз ғой, негізі осы мәліметтер болып табылады. Мәліметтерсіз бағдарламаны елестету мүмкін емес. Ал осы бағдарлама өзінің құрылу мақсатына қарай жаңағы мәліметтерді өзінің мақсатына қарай өңдейтін болады. Егер сандар болса, мысалы үшін, оларды қосуы мүмкін, алуы мүмкін, мысалы үшін. Тағы сол сияқты. Біз Паскаль тілінде бағдарлама жазған кезде мәліметтердің бірнеше түрімен жұмыс жасайтын боламыз. Мысалы үшін, ол қандай мәліметтер болуы мүмкін? Паскаль ABC біріктірілген бағдарламалар ортасын ашайық. Мына мен кішкене бағдарламаның бөлігін дайындап қойдым. Бұларды өткен сабақтарымызда не екенін айтып өткен болатынбыз. Егер өткен сабақтарымызды көрмеген болсаңыздар, көріп шығыңыздар. Сонымен біз қандай түрдегі мәліметтермен жұмыс жасаймыз Паскаль бағдарламалау тілінде? Мысалы үшін, олар сандар болуы мүмкін. Мысалы үшін, қарапайым бүтін сандар, 8, 44, 67 деген сияқты. Бұлар бүтін сандар. Мысалы үшін, минус 98, бұлар бүтін сандар. Бұлардан бөлек тағы қандай сандармен жұмыс жасауымыз мүмкін? Бұлардан бөлек біз нақты сандармен жұмыс жасауымыз мүмкін. Қандай нақты сандар? Мысалға 3,4, 6,3, минус 7,9. Міне осы сияқты нақты сандармен жұмыс жасауымыз мүмкін. Ал бұлардан бөлек біз символдармен жұмыс жасауымыз мүмкін. Мысалы үшін, мынау символ болып табылады бізде. Символдар, мысалы үшін, мынау А символы. Символдарды жазу үшін осындай біреулік тырнақшаға алып жазылады символдар. Мысалы үшін, мынау Б символы. Мынау 2 символы деген сияқты. Тағы сол сияқты. Ал бұлардан бөлек біз осы біздің пайдаланып жатқан мәліметтеріміздің, айтылып жатқан мәліметтер, қолданып жатқан мәліметтеріміздің ақиқат немесе жалғандығына байланысты оларды, мысалы үшін, мәліметіміз біздің ақиқат болуы мүмкін, немесе жалған түрде болуы мүмкін айтылып жатқан мәліметіміз. Соған байланысты оларды логикалық түрде қолдануымыз мүмкін. Мысалы үшін, айтылып жатқан мәліметіміз ақиқат болуы мүмкін, не болмаса біздің жалған болуы мүмкін. Бұларды алдағы уақытта кеңірек түсіндіремін. Бірақ осындай түрдегі біз мәліметтерді қолданамыз. Осыны біліп жүргендеріңіз жөн. Одан кейін біз жолдық қатар түріндегі мәліметтерді қолдануымыз мүмкін. Жолдық қатарлар деп жатқанымыз, ол былайша айтқанда символдардың жиынтығы, яғни былайша айтқанда текст, мәтін. Мысалы үшін, мынандай мәтін. Game over, мысалы үшін, одан бөлек, мысалы үшін, hello world. Тағы сол сияқты. Міне осындай түрдегі біз мәліметтермен жұмыс жасауымыз мүмкін Паскаль тілінде. Енді осы жерде бізге мәліметтердің типі деген нәрсе керек болады. Өте маңызды нәрсе. Егер сіз осы жоғарыда айтылған мәліметтерді біреуін қолданғыңыз келсе, яғни осы айтылған мәліметтерді қолданғыңыз келсе, сіз компиляторға осы типтегі мәліметтерді қолданғыңыз келетінін түсіндіріп айтуыңыз керек болады. Мысал үшін, егер сіз бүтін типті, яғни бүтін түрдегі сандарды, мәліметтерді, осы сандарды қолданғыңыз келсе, компиляторға сіз бүтін сандарды қолданғыңыз келетіні жайлы хабарлама беруіңіз керек. Бұл деген сөз, оның сіз типін көрсетуіңіз керек деген сөз. Яғни бүтін сандарға бір өзінің сәйкесінше бір тип сәйкес келеді. Ал нақты сандарға сәйкесінше өзінің бір типі сәйкес келеді. Тағы сол сияқты символдарға да, ақиқат пікірлер, true және false мәндеріне де, мәтіндік түрдегі мәліметтерге де өзінің белгілі бір типтері сәйкес келеді. Мен қазір типтердің тізімін жазып қойдым Паскаль тіліндегі. Қазір соны мысал ретінде көрсетіп берейін сіздерге. Мысал үшін, егер сіздер бағдарламада осындай бүтін сандармен жұмыс жасағыңыз келсе, онда сіздер мына типтерді қолдануларыңызға болады. Міне, бүтін сандардың типі. Integer, byte, word, shortint, longint. Міне, осы бүтін сандардың типі. Бұл
бүтін сандармен жұмыс жасауға арналған типтер. Яғни сіз бағдарламаңызда бүтін сан қолданғыңыз келсе, осы типтер түрінде оларды көрсетіп қоюларыңыз керек болады. Олардың мына өздерінің мәндері бар. Мысалы үшін бүтін интежер деген тип минус 32.768-ден плюс 32.767-ге дейінгі аралықтағы мәндерді өзіне қабылдайды. Егер сізге осы аралықтағы сандармен жұмыс жасау керек болса, бағдарламада осы типтерді, осы интежер типін қолдануыңызға болады. Оның жаттан алатын көлемі 2 байтты құрайды. Бұлар қазірше маңызды емес. Сонымен бұл жерде айтқым келгені, егер бүтін сандарды қолданғыңыз келсе, осы 5 типтің біреуін қолдануыңыз керек. Дәл сол сияқты, егер сіздер нақты сандармен жұмыс жасағыңыз келсе бағдарламада, сіз компиляторға айтуыңыз керек, мен нақты сандармен жұмыс жасағым келеді деп. Яғни бұның типін көрсетіп кетулеріңіз керек. Нақты сандармен жұмыс жасауға арналған типтер олар мыналар міне. Real, single, double, extended. Ал мынау сол осы типтердің қабылдайтын мәндері. Одан кейін айтылып жатқан мәліметтеріміздің ақиқат жалғандығына байланысты логикалық тип бар бізде. True немесе false, яғни ақиқат немесе жалған деген мәндерді қабылдайтын бізде арнайы boolean деген тип бар. Осындай түрдегі мәліметтермен жұмыс жасау үшін осы boolean типі қолданылады. Одан кейін мынау символды біз айтпай кеттік. Символдық типтегі мәліметтермен жұмыс жасау үшін, яғни символдармен жұмыс жасау үшін, біз компиляторға символдармен жұмыс жасауымыз керек деп анықтама беріп өтуіміз керек. Ол үшін арнайы char типі қолданылады. Char деген тип қолданылады. Одан бөлек, міне, мынау жолдық қатарлармен жұмыс жасау үшін бізде арнайы string деген тип қолданылады. Тағы да айтып кететін жайт, егер сіз мысалы үшін бүтін сандармен жұмыс жасаймын деп, бұның типін нақты қойып, нақты сан деп көрсетіп қойсаңыз, сіз бүтін сандармен жұмыс жасай алмайсыз. Себебі қателік туралы хабарлайды бізге компилятор. Оны алдағы уақытта мен көрсетемін. Жалпы, егер сіз бүтін сан қолданғыңыз келсе бағдарламада, сіз бүтін санды көрсетуіңіз керек типін. Нақты сан болса, нақты сан. Дәл сол сияқты келесілерде солай орындалып кете береді. Міне осы типтер жайлы айтқым келгені осы. Мен мына материалдарды сайтқа жүктеп қоямын. Сонымен достар, біз жаңа мәліметтердің типтерімен таныс болдық сіздермен бірге. Бағдарламада мәліметтердің маңызды екендігін білдік. Бағдарлама жазу үшін бізге мәліметтер керек болады. Ал енді біз сіздермен бірге осы айнымалылар деген тақырыпта сөз қозғаймыз, және осы жаңағы жоғарыда айтылған мәліметтер жайлы алған білімімізді осы айнымалылармен біз біріктіретін боламыз. Екеуін біріктіретін боламыз, қандай қарым-қатынас бар арасында. Сонымен біз айтып өттік, Pascal тілінде әртүрлі түрдегі мәліметтермен жұмыс жасаймыз. Оларға сәйкесінше өздерінің әрбір типтері сәйкес келеді. Ал енді сол мәліметтермен жұмыс жасау үшін, бағдарламада біз жұмыс жасауымыз үшін, оларды біз бағдарламаға компьютерге былайша айтқанда енгізіп алуымыз керек болады. Яғни мәліметті бір жерге сақтап алуымыз керек. Одан кейін барып біз олармен жұмыс жасаймыз. Міне, осы мақсатта бізге айнымалылар көмекке келеді. Осы мақсатта, яғни біз айнымалыларды қолдануымызға болады. Мысал үшін, қараңыздар, мен аны қазір өшіріп тастай салайын. Бұл бәрібір жұмыс істемейді, қате. Міне, мынаны өшіріп тастай салайын. Біз қазір осы сандармен, әртүрлі типтегі мәліметтермен жұмыс жасап көреміз. Енді айнымалы дегеніміз не? Жалпы, айнымалы дегеніміз сол жаңағы айтылып жатқан мәліметтерді сақтауға арналған жад ұяшығының атауы. Енді айнымалыларды біз бағдарламада қолдану үшін оларды ең алдымен біз жариялап алуымыз керек болады. Айнымалыларды жариялау үшін біз оны сипаттау бөлімі деп айттық қой алдыңғы бейне сабақтарда. Осы сипаттау бөлімінде жариялаймыз. Яғни бағдарлама мына жерден басталса, begin сөзінен кейін бағдарлама басталса, осы бағдарлама басталғанға дейін біз айнымалыларды жариялап алуымыз керек болады. Айнымалыларды жариялау осы сипаттау бөлімінде жүзеге асады. Ол үшін келесі іс-әрекеттерді орындаймыз. Ең алдымен var қызметші сөзін жазамыз. Var қызметші сөзі мынандай сөздің қысқартып алынған түрі. Мынаның қазақша аудармасы айнымалы. Яғни var сөзі, одан кейін барып айнымалының атауын береміз. Мысалы үшін A айнымалысы, одан кейін
қос нүкте, одан кейін оның типін көрсетуіміз керек болады. Мысал үшін мен қазір мысал ретінде жазып көрсетейін, integer. Одан кейін тағы да бір айнымалы құрып көрейік. Мысалы, одан кейін b айнымалысы. b integer. Міне, енді бұл жерде не болады? Енді осы айнымалыны біз қарапайым тілде түсінуіміз үшін көз алдарыңызға айнымалыны бір контейнер ретінде, не болмаса бір қорап ретінде елестетулеріңізге болады. Яғни ол қораптың ішіне біз кез келген бір типтегі, белгілі бір типтегі мәліметтерді сақтауға болады. Мысалы үшін қараңыздар. Мына жерде не жүреді енді мына жерде? Мынау біз екі қатар код жаздық қой, осы жерде не жүреді? Елестетіңіздер. Мысалы үшін мынау компьютердің жады. Яғни жедел жад. Осы жедел жадта біз қазір жаңағы іс әрекеттер жазған кезде біз мынандай екі іс әрекет орындадық. Яғни жадтан біз екі орын бөлдік. Міне, екі орын бөлдік. Біріншісінің аты біз А деп қойдық. Біріншісінің атын, ұяшықтың атын. Мына толық жад болса, біз жадтан екі ұяшық бөлдік міне. Екіншісінің атын біз Б деп қойдық. Яғни бізде енді екі контейнер бар. А және Б. Ал енді осы екі қораптың ішіне, екі контейнердің ішіне біз қандай мәліметтерді сақтай аламыз? Қандай мәліметтерді сақтауға болады? Міне, осы жерде типтің пайдасы осы жерде керек болады бізге. Біз ол контейнерге біз integer типіндегі мәліметтерді сақтаймыз. Сақтай аламыз деп айтып жатырмыз мына жерде. Яғни integer типіндегі мәліметтер ол бізде қандай мәліметтер? Олар бізде бүтін сандар. Яғни біз А және Б айнымалысының ішіне, мына ұяшықтың ішіне бүтін сандарды сақтай аламыз. Міне. Қандай сандар? Integer. Яғни бүтін сандар. Бүтін сандар. Міне, осы пайдасы, типтердің пайдасы міне осы жерде көрінеді бізге. Ал сіздер бұның ішінде мысалы үшін нақты сандарды сақтай алмайсыздар. Мысалы үшін мына жерге 3-ті, 5-ті сақтауға болады. Ал 3,6, 3,7 дегендерді мына жерге сақтай алмайсыздар. Себебі бұл жерде қате кеткендігі туралы бізге компилятор хабарлама шығарады. Енді бізде екі айнымалы бар. Тағы да бір айтып кететін нәрсе, екі айнымалының да типі бірдей ғой. Яғни екі айнымалыға да бүтін санды сақтауға рұқсат беріледі. Сол үшін мынаны өшіріп тастап біз А өтір Б деп жазуымызға болады. Жаңағы екеуі бір нәрсе, бірақ екеуінде типі бір болғандықтан міне осылай қысқартып жазуымызға болады. Енді бізде екі айнымалы бар. Осы екі айнымалымен енді біз қарапайым іс әрекеттерді орындап көреміз. Біз айнымалы құрғаннан кейін енді оған мән сақтауымыз керек болады. Яғни мынау контейнердің ішіне біз қандай да бір мән жазуымыз керек. Ол үшін бізге мынандай меншіктеу деген оператор көмекке келеді. Осы оператордың көмегімен біз айнымалыға біз мән сақтай аламыз. Бұны тең белгісімен шатастырмаңыздар. Мысалы үшін қарап тұрсаңыздар, мысалы үшін 4. Мынау деген сөз А айнымалысының мәніне 4 деген сан ішіне түседі деген, меншіктеледі деген сөз. Ішіне түседі деген сөз. Ұяшықтың ішіне осы мән түседі деген сөз. Мынаны меншіктеуді мынандай тең оператормен шатастырып алмаңыздар. Көп адамдар осымен шатастырады. Қателіктер кетіп жатады. Меншіктеу операторы былай жазылады міне. Қос нүкте тең. Дәл сол сияқты Б айнымалысына да біз мән меншіктей аламыз. Мысалы үшін 56. Енді осы мәндерді біз экранға шығарып көрейік. Экранға шығару операторы алдыңғы сабақтарда өткеніміздей қандай оператор еді? Write line операторы. Write line операторы арқылы біз мәліметтерді экранға шығара аламыз. Мысалы үшін А айнымалысы write line Б орындап көрейік. Көріп тұрғандарыңыздай бірінші А айнымалысы 4 деген мән экранға шықты, одан кейін 56 деген мән экранға шықты. Естеріңізде болса, write line операторы арқылы біз экранға алдыңғы сабақтарымызда біз экранға текст шығарған болатынбыз. Мысалы үшін қараңыздар. Мысалы үшін бір текст шығарып көрейін экранға мұны. Міне, game деген текст экранға шықты, одан кейін Б-ның мәні 56 экранға шықты. Біз енді осы екі іс әрекетті бір-бірімен біріктіруімізге болады. Мысалы үшін біз жаңа бірінші айнымалыны шығардық қой. Енді осы текстпен бірге айнымалының мәнін де бірге шығаруымызға болады.
Ол үшін біз келесі іс-әрекетті орындаймыз. Мысалы үшін біз мынандай жазуды экранға шығарғымыз келсе, а тең, одан кейін аның мәні экранға шықсын, иә? Міне, аның мәні. Міне, біреуі текст болып тұр, біреуі айнымалының мәні болып тұр. Бұл екеуін қазір бағдарламаны орындасақ бізде қате береді, себебі біреуі текст, біреуі айнымалының мәні. Бұларды бір-бірінен қате бермеу үшін, яғни бірге шығару үшін бұларды бөлек-бөлек көрсетуіміз керек болады. Міне, ол үшін біз осы үтірді қолданамыз. Бір-бірінен ажыратып тұрады бұлар. Міне, бірінші текст шықты экранға, а тең, одан кейін аның мәні. Аның мәні бізде 4. Дәл сол сияқты мына б-ны да солай істеуімізге болады. Б, одан кейін б-ның мәнін бөліп қоямыз. Міне, а тең 4, б тең 56. Ал енді бұдан бөлек write line операторына айнымалылардың мәндерін немесе тексттерді шығарудан бөлек бұл жерге біз қандай да бір нұсқау жазуымызға болады. Нұсқау деген бір қандай да бір орындалатын іс-әрекет, иә? Мысалы үшін мынандай іс-әрекет орындап көрейік, біз екі санды қосып көрейік. А плюс б тең болады. Экранға не шығаруымыз керек? А плюс б-ны шығаруымыз керек. Ал екеуінің арасын ажырату үшін біз үтір белгісін қолданамыз. Міне. Ал егер шықты, яғни 56-ға 4-ні қоссаң 60 шығады. Ал егер осы бірінші текст шықты, одан кейін мына нұсқаудың мәні шықты 60, одан кейін тағы да бір қандай да бір текст шығарғымыз келсе, сәйкесінше мына жерге үтір қоямыз. Одан кейін барып шығатын текстіміздің мәнін осы екі тырнақшаның арасын жазамыз. Мысалы үшін қандай текст шығаруымыз мүмкін? Мысалы үшін нүктелі үтір шығарайық, әдемілік үшін, сәндік үшін. Міне, а тең 4, б тең 56, қосу а плюс б 60, соңынан нүктелі үтір шықты. Міне осындай қарапайым іс-әрекеттерді біз орындай беруімізге болады. Сондай-ақ бұлардан бөлек тек қана бір мән емес, бірнеше мәнді де шығаруымызға болады. Яғни мынау а және б-ның мәнін бөлек-бөлек жазып жүрмей, бірдесен осы write line операторының ішіне бірдесен шығарып жіберуге де болады. Мысалы үшін қазір орындап көрейік, мынаны өшіріп тастай саламыз. Так, мынандай текст шығарып көрейік экранға. А, б тең болады. Мынаны өшіріп тастаймыз. Иә? Ал бұдан бөлек үтір қоямыз да, енді айнымалының мәндерін шығарамыз. Аны шығаруымыз керек, одан кейін барып б-ны шығаруымыз керек. Дәл сол алдыңғы іс-әрекеттер сияқты араларын біз үтір арқылы ажыратып қоямыз. А-ны шығаруымыз керек, одан кейін б-ны шығаруымыз керек. Міне. Сонда бізде экранда а, одан кейін пробел мына жерде, одан кейін б шықты, одан кейін пробел тең, қайттан пробел мән шықты, одан кейін 456 деген қызық бір нәрсе шығып қалды бізде, сан шығып қалды. Бізде 4 шығу керек еді, одан кейін 56 шығу керек еді. Бұл жерде мынау арасы бізде ешқандай жабысып қалды. Мына жерде былайша айтқанда бос орын жоқ деген сөз. Бос орын қою үшін біз адан кейін, а мәнінен кейін үтір қоямыз, одан кейін қайтадан біреулік тырнақша қоямыз, оның арасына бос орын. Ал одан кейін б айнымалысын шығаруымыз керек. Бос орынды б айнымалысын ажырату үшін біз үтір қоямыз. Міне. Ал енді орындап көрейік. Міне, а, б тең 4-те 56. Міне осылай істей берулеріңізге, форматтай берулеріңізге болады. Сонымен достар, біз айнымалылар жайында кішігірім болса да түсінікке ие болдық. Ал енді сол білімімізді жетілдіру мақсатында біз қарапайым бір бағдарламаны сіздермен бірге құрып көрейік. Осы айнымалылар тақырыбы бойынша, ол бағдарлама осы километрді метрге айналдыру бағдарламасы болсын. Қарапайым бағдарлама. Қазір соны сіздермен бірге біз нөлдік деңгейден бастап құрып көрейік. Ол үшін мен мынаны өшіріп тастай салайын. Бастан құрамыз сіздермен бірге. Сонымен бізге бірінші кезекте екі айнымалы керек болады. Біріншісіне километрдің мәні жазылады, ал екіншісіне сол айнымалыға километрді метрге айналдырғандағы мән жазылады. Ол үшін біз айнымалыларды жариялап алайық бағдарламадағы. Var қызметші сөзі, одан кейін барып екі айнымалының атауы. Км, М, қандай типте? Бүтін типте. Бүтін сандар. Сандармен жұмыс жасаймыз. Енді осы жерде тағы да бір өте маңызды бір нәрсені айтқым келіп отыр. Егер де сіздер
қандайда бір бағдарлама құратын болсаңыздар, сол бағдарламада сіздер айнымалыларды қолданасыздар ғой. Ал сол қолданып жатқан айнымалыңыз сіздің қандай мақсатта қолданып жатыр? Ол қандай нәрсеге жауап береді, қандай мәнге жауап береді? Яғни ол айнымалыда ненің мәні сақталады, соған қарай сол айнымалының атауын берген дұрыс болады. Мысал үшін, менің жағдайымда километр айнымалысына, километр айнымалысында километрдің мәні жазылады. Ал м деген айнымалыға метрге айналған кездегі мән жазылады. Сол үшін мен түсінікті болу үшін бағдарламада олардың атауын осы км және м деп беріп қойдым. Мынаны мысал үшін метр деп берсем де болады. Яғни кмге километрдің мәні сақталады, ал метрге метрдің мәні сақталады. Әрине бұның атауын жаңағы алдыңғы бағдарламадағы сияқты А немесе А және Б деп қоюға болады. А-ға километрдің мәнін, Б-ға метрдің мәнін. Бірақ бұл өзіңізге кейін түсініксіз болып қалуы мүмкін. А және Б-ның мәндері кейін сізге қандай мәндерге жауап беретінін өзіңіз кейін ұмытып қалуыңыз мүмкін. Сол үшін оларды алдағы жаңағы түсінікті атаумен атаған абзал дұрыс болады. Сонымен біз мына жерде екі іс-әрекетті, яғни екі айнымалы жарияладық. Ол не деген сөз? Ол деген сөз мына жаттан біз екі ұяшық бөлдік, контейнер былайша айтқанда. Біріншісінің атауын километр деп атадық, км, екіншісінің атауын м деп атадық. Яғни км-ға километрдің мәні сақталады, ал м-ға метрдің мәні сақталады. Екеуінде сақталатын мәндер қандай сандар? Бүтін сандар. Сонымен, енді бізде екі айнымалы бар, сол айнымалылармен жұмыс жасаймыз. Келесі іс-әрекеттерді жазып көрейік. Экранға біз мынандай сөз шығарып көрейік. Кішігірім бір ақпарат түріндегі мәтін болсын. Мынандай сөз жазып көрейік. Бұл бағдарлама километрді метрге айналдырады. Сонымен, біз білеміз, километрді метрге айналдыру үшін бізге оны километрдің мәнін мыңға көбейтуіміз керек болады. Біз қазір километр деген жат ұяшығына бір мән салып көрейік, бір мән меншіктеп көрейік, яғни км айнымалысына меншіктейміз. Екі, мысал үшін, жарайды, бір деген мәнді меншіктеп көрейік. Ал енді бұны метрге айналдыру үшін оны біз мыңға көбейтуіміз керек болады. Ал ол мәнді біз метр айнымалысына жазамыз. Метр айнымалысына меншіктейміз. Нені? Км көбейтілген мыңды. Яғни, км-нің мәні бірге тең, оны мыңға көбейтсең, мына жерде мәні шығады. Ал енді соны жауапты экранға шығарып көрейік. Write line. Енді біз алдағы өткен бағдарламамызды айтып өткендей, жоғарыда айтып өткендей, мәтінменен текст айнымалының мәнін бір жерге біріктіріп жазуға болады деп айттық қой. Дәл сол іс-әрекетті осы жерде біз орындап көрейік. Оны бүйтіп орындаймыз. Километрде үтір қоямыз. Енді айнымалының мәнін шығарамыз. Қайтадан экранға қайтадан текст шығаруымыз керек, мәтін шығаруымыз керек. Метр бар. Яғни бұл жерде не шығады? Өздеріңіз ойлап көріңіздер. Бірінші км деген мән шығады, яғни бір мән шығады. Одан кейін мына текст шығады, мәтін шығады. Одан кейін м деген мән шығады. м мына жерде есептеліп жатыр. Одан кейін барып метр бар деген сөз шығады. Орындап көрейік. Міне, бұл бағдарлама километрді метрге айналдырады. 1 километрде 1000 метр бар. Мына жерде бос орын қалып кетті. Сол үшін мына жерге бірігіп қалды. Бос орын қоямыз. Бұл бағдарлама километрді метрге айналдырады. 1 километрде 1000 метр бар. Жақсы. Енді біздің бағдарламамыз жай ғана біз өзіміз берген мәндерді ғана экранға шығарып береді. Яғни біз бағдарлама орындағанға дейін, мына бағдарлама орындалып тұр ғой. Біз бағдарлама орындағанға дейін біз мына жерге мысал үшін біз өзіміз мән беріп қойдық. Егер мына жерге 2-ні беретін болсақ, міне, бұл бағдарлама километр метрге айналдырады, 2 километрде 2000 метр бар. Бұл ешқандай, былайша айтқанда, қызық емес бағдарлама. Себебі
біз бағдарлама орындағанға дейін мәндерді өзіміз беріп отырмыз. Ал енді бұны сәл біз қызықтырақ етіп көрейік. Біз сіздермен енді бағдарлама орындалғаннан кейін осы километрдің мәнін өзіміз беретіндей қояйық, иә? Ол үшін біз келесі іс-әрекетті орындаймыз. Мен мынаны іс-әрекетті өшіріп тастай салайын. Енді мынандай іс-әрекет жазып көрейік. Write line. Экранға шығару. Нені шығарамыз? Экранға бір текст шығарып көрейік. Қандай текст? Мысалы үшін километр мәнін енгізіңіз. Енді километр мәнін біз клавиатурадан енгізетін боламыз. Клавиатурадан енгізілген мәндерді осы айнымалыға сақтау үшін бізде readline деп аталатын оператор қолданылады. Қазір оны сәл түсіндіріп берем. Readline. Километрдің мәнін бізде қай айнымалыға сақталу керек? Яғни km айнымалыға сақтау керек. Бұл жерде не істейді? Бірінші мынау жазу экранға шығады, одан кейін мынау жазу экранға шығады, одан кейін біз клавиатурадан бағдарлама қандайда бір мәнді енгізуімізді сұрайды бізден. Біз сол мәнді енгіземіз клавиатурадан. Ол мына оператордың көмегімен, readline оператордың көмегімен мынау km деген айнымалыға, яғни жаттағы мынау айнымалыға сол мән сол жерге барып түседі. Яғни km-де осы біз клавиатурадан енгізілген мән сақталып тұрады. Одан кейін сол мәнді біз мыңға көбейту арқылы біз оны метрге айналдырамыз. Орындап көрейік бағдарламаны. Міне, бұл бағдарлама километрді метрге айналдырады, километр мәнін енгізіңіз. Мысалы үшін 4 деп енгіземін. Enter'ді басамын. 4 километрде 4000 метр бар. Міне, осындай қарапайым бағдарлама. Бұл бағдарламаны мен осы сайтқа жүктеп қоятын боламын. Сіздер сол жерден сайтқа кіру арқылы осы бағдарламаны сіздер өздеріңіз жүктеп алып пайдалана беретін боласыздар. Сонымен мен бүгінгі осы бейне сабағымды аяқтаймын. Сіздерге рахмет, уақыт бөліп тыңдағандарыңызға, зейін салып тыңдағандарыңызға рахмет. Келесі сабақтарда кездескенше аман сау болыңыздар, достар.